Ұстаз болу сый етілген өміріне қиын, бірақ оны алып жүруі де. Өмір жолын ұстаздыққа арнаған талай мықты ұстаздар бар елімізде. Шәкірттерін сусындатып, біліммен шыңдатып, мұңды үйреткен жүрегімен. Ұстаз деген ұлы атақты пір тұтып, өз үйім деп санаған мектептерін. Ұстазым сөзің асыл, баға жетпес, әр сөзің мың жыл жүрсе дәмі кетпес. Шәкіртін баласындай қадірлеген ұстазым, мың алғыс саған жетпес. Мұғалімдер күні бүгін көңілге бар сыйлары, шәкірттер оларға гүл де, әнді, жыр да сыйлады. Тек ұстаздың мерекесі емес бүгін, шынында сол ұстаздың тәлім көрген барлық жанның мейрамы. Ұстазымды теңер едім анаға, білім менен шуақ берген балаға. Шәкірт үшін қылқаламын тербетіп, түн ұйқысын бөлген білім арнап. Ең аяулы есім ғой ұстаз деген, бар тіршілік бақытты ұстазбенен. Ұстазды жеткізгенше мұратына, білім іздеп лапылдап жана беремін. Ұстаз деген қазақтың кең даласы, ілім деген ең байлықтың панасы, бар байлығын ұрпақ үшін сарп еткен, деген оймен кем болмасын баласы. Құрметті Бәйгетөбе мектеп бөбекжай кешенінің ұстаздары, сіздерді келіп жеткен ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз!